Нұрсултан мен Алматыдағы күшейтілген режим тағы бір аптаға ұзартылды. Бұл туралы ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев мәлімдеді. Оның айтуынша, мемлекеттік комиссия коронавирустың алдын алу үшін осындай шешім шығарған. Енді азық-түлік дүкендері мен дәріханадан басқа барлық нысандар тағы 7 күнге жабылады. Көшеде жүріп тұруға шектеу қойылып, тұрғындар 13 сәуірге дейін жұмысқа бармайды. Карантин режимі Шымкентте де енгізілді. Тыйым ертең кешкі сағат 9-дан бастап өз күшіне енеді. Ал сәуір айына тұспа-тұс келген ораза, православтық және католиктік пасха сынды бірқатар діни мейрамдар қатаң режимде өткізіледі. Ел азаматтарына бір-бірін қонаққа шақырып, той тойлауға рұқсат берілмейді. Қазіргідей күрделі уақытты ең басты мәселе адамның денсаулығы мен амандығы. Ешқандай дін адам өмірі мен денсаулығына қауіп төндіргенді мақұлдамайды. Осы ретте барлық діни және этномәдени ұйымдардың басшылары мен азаматтарды түсіністік танытуға шақырамыз. Діни мейрам кезінде карантин режимін сақтауды сұраймыз. Діни бірлестіктер мерекелік діни рәсімдерді онлайн режимде өткізуге ұсынамыз.